мен бул жерде мына Иман Жусуп атаны эскке салып кетейин деп турмун. Кеше гана Ерментодон бир кудай келген. Сонда айтат Иман Жусуп ата туралы не билесиң дегенде, аны өз казактары бийлери шешип губернатор ма сол кездеги неге келген экен патшанын жаңагы жанындагы жүргөндөргө. Сонда келгенде ана киши өзүнүн билимин көрсөткөн, 3-4 тил билетинин көрсөткөн. Сол кезде губернатор айткан экен сол кисиге: "Сенин элиңдеги адамдар кандай, сенинде сендей ма?" депти баары. Сонда ал киши айтты: "Жок, менен де жогору, зор" деген. Сол кезде ана губернатор айтты: "Эгер де осындай элде осындай адамдар болса, одан да бийик болса, онда бул ел элдин адамдарына бостандык бериңдер. Кайта сол акеген бийди соттаңдар" деген экен. Сонда булай карасак, азыр сол заман кайтып келген жок ко бизге. Агабыз биздин азыр айтып аткан акыйкат кой. Yani siz de tılsımdan haber alıvatsız. O şeyde ne aytası? Kosum, özünüz oyunuz açırsınız. Bismillahirrahmanirrahim. Asakam Kuzeyrek Şimbirinde. Allah'ın adını bastayım. Bu yerine koygan sorağınız öte orundu oldu. Bu yerde Tokbergen ağamız şarılda. Osa Kazak'tan çaksılığın aytıp jatır. Kur'an'da da var, Nuh Peygamber. Osa kemi jasap atkanda Allah'ın tanındar, eğer Allah'ın tilin namısındar, ertең күні топан суу басат дегенде бәрі қарсы келіп мазақ қылып, "Е, мынау жынды алған, мынау жындының сөзін сөйлеп атыр" дегенде, сонда айтқан ғой, "Ертең күні мен де көрем сендерді". Сол уақытта ең соңында баласының өзі, баласына келіп айтады ғой, "Балам кемеге отыр" дегенде, "Жоқ, мен отырмаймын кемеге, мен ана таудың басына шығамын" деп, сол айтқан сөзді алып жинап өткенше, сон су алып кеткен. Көрдіңіз ғой. Енді аға да осы шырылдап бар қазақтың жанын ашып, осы айтылып жатқан жақсылықтары ғой. Соның бір несі мынау ата жолы деп. Енді ата жолын түсініп жатқан халық көп, түсінбей жатқан халық та көп. Бәрі қазір үкіметтің заңына жүгініп кеткен ғой. Секта сотталған деп еді. Сонымен бәрі секта деп қазір қарсы шығып жатқан халықтар да көп. Енді бір несінде Тоқберген аға осында бір мен жаңағы қазақтың тектілігін көрсетемін. Біздің бұрынғы аналарымыз Мәриям анадай болған, сондай бір керемет жақсылықтарын нетем деп осы мына Ғанифа ана деген келіншекті қысылып жүргенде алдына келгенде осы көмектесіп тұрып жатқан үйлеріне дейін қаражатын беріп жанын алып еңбек ақысын төлеп солай ол кісі тәрбиеледі. Сонда ол кісінің бір өзінің айтқаны да бар еді: "Я, мынау Қытай еліндегі қазақ қыздарында тектілік бар, осы біздің еліміздегі жігіттер соған үйленсе қан жанарады, тектілікке жалғанады" деген. Содан ол кісі сол Ғанифаны бәрімізді қасына ертіп осы тылсымнан хабар алуды қалай, зікірменен, зікірдің қуат күшін жаңағы түсіндіріп айтып, сол зікірменен елімізде көп өзгерістер болып жатқанын, зікірменен қандай шөптердің шығып жатқанын, зікір деген ол толқын, көктегі үнменен жердегі үн жалғасып қосылғанда толқын пайда болған. Толқын мынау айтқанда радио волна сияқты осылай жылжып өседі да. Көрдіңіз ба, сондай неменен ол кісі бір керемет көрсетіп жатыр. Енді тылсымнан хабар алғанда келіп жатыр ғой қандай ақпараттар. Оны халық, сол келген ақпаратты халық өзі тексеріп те көріп те жатыр. Қаншама шындықтар келген. Ол шындық келген Алланың сөзі ғой. Алланың сөзін ешкім өтірікке шығара алмайды. Ол белгілі нәрсе. Енді сіздің жаңағы айтқаныңызды да Қаныш Сәтбаев атамыз да шетелге барғанда сұраған ғой: "Қазақтың халық деген халықтың азаматтары сен сияқты алып па?" десе, "Қазақ деген халық менен де алып" деген ғой. Қазақ деген менен, солардың ең кішкентайымын. Осындай керемет бір айтқан ғой. Осындай не тағы қандай сұрақ? Енді осы жерде жаңа туыстар да келіп, енді жаңағыдай милиция да өздері келіп, "Біз бәрін түсінеміз" деп жатыр да милициялар. "Біз түсінеміз, бірақ сіздер неге өздеріңіз шықпайсыздар жаңағы мына мешіттерде салафит неше түрлі ағымдар өздері айтып тұр ауыздан, көп қой, неге сіздер шығып неге дебатқа шақырмайсыздар" дейді. "Біз бардық қой, осы жерде айтып кетіңізші"
Ya ол айтқандар дұрыс қой, енді біздің жүрген жүрісімізді көріп, киген киімімізді көріп, мынау шетелден келген өзге ұлттар басқа елдерге барса, сол елдің киімі, салт-дәстүріне қарап айырады екен. Өзбекстан болсын, Тәжікстан болсын, Қырғызстанның өзіне барғанда айырша нелерін киіп, олардың өзгешілігі. Қазақстан еліне келсе, бір Европада жүргендей болады екенбіз дейді. Сонда біздің жаңағы өзіміздің дәстүрімізден айырылықпағанымыз, жаңағы киім киісіміз, жаңағы қай жерге барсаңыз да жасы 70-ге келген үлкен кісі жас баладай, жаңағы сол жас баланың киімін киіп отырады, анаға қарайсың. Мен көбіне айтамын, енді кездескенде, сөйлескенде кейбір адамдар өзі келіп жақындап сөйлеседі, сонда мен айтамын, мен сіз үлкенсіз, жасыңыз осы 70-ге келді. Елдің ақсақалы болатын уақытқа келдіңіз, киген киіміңіз. Сонда айтамын, егер мұрт қойып, сақал қойып, қазақтың шапанымен бөркін кисеңіз, сіз жарасып тұрады ғой. Сіздің алдыңызға келген балаға бата берсеңіз де, батаңыз өтімді болады да, сыйлы боласыз деп. Жақсы, енді осы Ханифа мен жаңа болған оқиғаға сіз қалай қарайсыз, өзіңіздің ойыңызды айтып кетсеңіз. Ана Ханифа туралы айтсақ, Ганифаны жалғыз Қазақстанда емес, бүкіл әлем біледі десе болады. Ханифаны керемет соны аға дайындағаны, біздер жүректен ашылып мүйір алсақ, оны аға дайындаған сондай, мен қазақтың қыздарын, қазақтың әйелдерін керемет екенін көрсетем әлемге деп паш еткізем деген ғой. Сондай ойменен ол кісі Ганифаны дайындады. Ханифа'ның ақпараттары да керемет болды. Енді ол кейбір бір ақпараттарды осы машинаның эмблемалары алған шетелдегі, соларға дейін алып шықты. Сонда шетелдегі машиналардың өз эмблема тылсымнан алынды. Сонда 19-шы ғасырда Европа елдерінде жаңағы тылсымменен байланыста болған дәлелдеп берді. Енді сондай менің неткенде мынау қаралықтың шабылы ғой, өйткені қазір әлемде қанша айтқанмен ібіліс жалғап алып тұр ғой. Алла тағала ібілістің өзіне рұқсат беріп қойды ғой, осы қияметке дейін саған рұқсат деп. Сонда айтқан ғой, әрбір пенденің алдында отырамын деп, күтіп аламын деп. Енді қазір мына бізді тылсымнан ақпарат алып, жаңағыдай алланың сөзін шындықты әкеліп жатқан кезде олар жаны ұшыра бастады. Қайырма шабылы. Енді өздерінің күші жетпегеннен кейін жаңағы бір ақпарат жібергенде Ханифаның туыстарымды айтқанда бір сөзімді байқадым, мына кісілер мен бауырларым шығар, жақындарым шығар, бірақ ішіндегі білетін біреу ғана қалған, мен 3-4 жасымда ғана көрген шығармын деді. Сол бір нағашым деді, мына біреудің ғана қолында өстім дейді, қалғандарын танымаймын, білмеймін да дегендей. Енді сонда сол қара күштің екі күні ғой, сол әкеп жаңағыдай алдап далаға шығарып көлікке зорлап мінгізіп алып кеткендері. Енді жаңа Асылбектің айтып отқан мен үлгермей қалдым, жаңа анау жаңағы ішкі қызметкерге, милицияға айтып, мына көрсетіңізші деді, ол уақытым жоқ деп маған көрсетпеді Ханифаны. Ханифа енді бәністе жатырдым, енді қандаймын неде. Сонда адамның өз бойында құқығы жоқ па? Жоқ. Неге оны жатқызып қойған? Оның алдындағы мақсаттар қандай? Жаңа соны айтқан кезде мынандай ой келіп қалды, егер ол Ханифаны жатқызып қойса, ертеңгі күні Қытайға өткіземіз десе, ол бәністе жатқан мынандай қағаз бар деп, бұл да алдын ала дайындықтары ма? Мүмкін. Сондай маған ой келіп қалды. Иә. Неге ол Ханифаны бәлізге жатқызады? Қандай сөйлеген сөзінің бәрі дұрыс. Иә, ол кісі адал асыш, адал жүрген, таза киімде. Иә, қазақтың мына киген киімі, мына қазақтың ойы, ол тылсымнан келгенде осы ойда әрбір қорған бар, көрдің ба? Сол ойлы киім киіп жүріп өзіне қорған салған, тазаланған, және қара нәсіл деп айтылып жатыр. Қара нәсілде ішкен жегеніміз асымыз, кезінде кімде ішпеді? Жаңа мынау ішкен, қазақша шұжық дейміз, орысша колбаса. Колбасаның өзі қаншама адамдар жейді, сонымен өзінде уланады. Мысалға аңшылардың өзін алсақ,
Ançıların özün olsa. Soların tülünde bir aytık bürün. Buna sırtka şıkıp, kakkan koygonda, sözüge kaskırda tülkü de gemet deydi. Neli? Ülkende iyis. Üzerde iyis kalaydı. Körünme. Sonunda tabiqi janvarların iyis sergişliği öte keremet. Sonunda köp narseler sol iyiske. Daj anam, şıbının özü bir öyüntük netse, sol öyüntük iyisine şıkat deydi. Körünme. Jana bizler kızıl jasılda köp tüstü de vatamız var. Adam öyünde ana өлгөн жандыктын боюнан кубат чыккан кезде ошол түскө айналат экен. Ону мына куштар көрөт. Үткөнү Баленбай километр жердеги өлүк өлсөнү өлүксөнү ошол куштар көрөт экен да, ошол түскө карай умтулат экен. Сонда көрүңүз өлүп аткан малды. Сонда жанагыдай кубат, боюндагы кубат го көк күшүп кеткен. Сонда энди сонун мына биздин агабыздын өтө бир мыкты эмгеги, ошол Ганипаны өтө жакшы дайындап атыр, канчама акпараттар чыгарып атыр, каралдын күчү осулай шабуул жасап атыр. Энди ал азба, ал азбагандай мына үйдүн ээси кеп жанагы үйдүн ээсин каршы коюп коюп, кыс ичинде үлкөн карт адамды үйүнөн чык босат деп атыр. Бул кыс ошол жерге канчама эмгегисиңдер деп. Мына үйүн алдындагы кулабатка берандысын жаңартып салды. Үйүн түгөл, терезесин баарын ауыстырды. Светине дейин ондады о кыса. Канчама эмгек салды. Сол истеген исине о кыса бир акча сураган эмес өзү. Биз айтканды айтатын. Ол бир жалгыз келинчек кой. Оон бир колгабыз Кудайдан кайтат. Биз көмөгүбүз берик, биздин имандыгыбыз осу болсун деп канчама көмөк нетип эт. Бул жап-жас кыз ана өзүнүн акесине үлкөн адамга каршы катты-катты сөздөр айтып атыр. Бул кыса айтат, энди алар заңга жүгүнөтүн болсо, мен да заңга жүгүнөм. Бул деген бир маскара го. Я, көрүңүз ба, ушундай жагдайлар болуп атыр. Энди азыр халыктын баары назары осы Ханифа тууралуу бирөө ренжип айтат, бирөө жанашып айтып атат, звондоп кабарласып атыр. Бирөө айтат, кыргызга калдың сен Кытайдын казактарына. Энди кеше мен бир кытайлар этикшиге барып сурап атырмын да, осылай-осылай болуп атыр. Эстип атсыздар ма? Эстип атыр го энди. Энди ул адам түсүнүгүнө байланыштуу деп энди жакшы карап атыр да, булай сөздөрүнө караганда. Сонтан энди бул энди халык түшүнсүн деген мен айтып отурсуз го, азыр кара насил деген бул менде кара насил. Менде азыр ошо казактын кийимин кийип дурус тамак ичип оюмду өзгөртүп, ошо кийим кийгенден кийин дурус тамак ичсең оюң да жакшыга өзгөрөт экен. Сонтан энди Алла жар болсун, ата жолу энди алга басты. Бул иблистин шабуулу болсо, бизде мына кайта рух көтөрүп, арбактарыбыз демеп, талай казактар азыр жазылып атыр, изденип атыр. Осы мынау шындык кой. Алдында энди айтпай ак коеюн, бир келинчек катты маган айтып эди, ошо айтты, сиздердин ата жолун секта деп эдим. Энди азыр карасам секта эмес экен, жакшы экен, сиздердики осылай-осылай чыгып атыр, баары шындыкты айтып атасыздар экен деп атыр. Я, ата жол тек шындыкты айтат. Өтүрктөн жалыптык. Шындыкты айтат жана мынау кол өнөр менен жумуш дегенде Алланын кубаты сөйлөйт экен, адам нурланат экен. Сонда кол менен жумуш деген адамдын ою да түзүлөт экен, ойлоого билет да. Азыр мына карасаңыз көп жерде компьютер. Компьютер жана көп адамдын эсин жумушун эсин азайтып атат. Бул жерде сиздер энди болсо кол өнөр менен көрмөгө да чыгып атасыздар. Халыктардын баары үйүп көрүп атат. Мына басымызда кийип аткан такыямызга дейин сиздердин колуңан чыккан өнөр го. Бул такыянын өзү кийген адамга керемет таасир берет. Жанагы шалынган курбандыкка шалынган тамактарды сеп берип атыптыр. Сонун менен ишкен адамдардын көбү жанагы эм шипа дарып бойларына рахметин айтып атат. Ауырып жаткан адамдардын өзү. Көрүңүз да, осундай ата жолунун энди керемет көрүнүштөрү бар. Канчама адамдар ушу ишкен жеген жанагы таза кийимин өзү менен эм шипа тауып жазылып кетип аткан адамдар бар. Раттан бул да бир Алланын кудурети көрсөтүп аткан. Иә. Энди айтылып атыр го, рактан да жазылдым деп хабарласып атыр. Мына зикрдин өзүнөн эм жүрүп аткандарын айтып атыр. Энди буну эстимейт, эстийт чыгар энди жаңагыдай. Эстип атыр го. Кулактарын алды сырга. Эстийт да энди азыр интернетте бар го, көрүнүп атыр. Онун баары көрүнүп да жатыр. Айтылып аткан, келип аткан акпараттар шындыкка да чыгып атыр. Келип атыр. Мунун баары Алланын сөзү го. Алланын сөзү ар качан да шын болот.
Энди ушуда айтып кетиңиз, мына мисалы Куранда айтылган ғой. Адамдар азганда ахыр заманның жаңа белгілер болады деп. Сол болып атыр ғой азы міне. Жорда соң жолдан қараған жақтан пойыз, жүкті пойыз жолдан шығып кеткен. Енді бұл да бір белгі шығар. Енді осындай болмау үшін осы мына ата жолының еңбегі ғой. Енді қарсы шықса одан да жаман болуы мүмкін Қазақстанда. Алла жақсылық болсын деп тілейміз әрине. Болады. Мынау қарсылық Алла қарсы келсе Алла тағала айтады ғой. Мен жөл деген қауым жүрмесе орда түзу қауымда келеді. Алла тағала ол бір саттық қой. Егер осы айтып түсіндіріп атқанда түсінбесе оның орнына басқа елді әкеле салам дейді. Алла оған жеткілікті. Мынау Мұса пайғамбардың соңынан еврейлерді ертеді ғой. Сонда жаңа еврейлер қарсы шығады. Неше рет қарсы шығады. Сонда бірне де ет жегірлеріміз келеді дейді жаңағы еврейлерді. Сонда жаңа Мұса пайғамбар әле салам сұрайды Алладан. Мынау ет жегісі келіп жатыр, менің күшім жетпейді. Мыналар деген көнетін емес. Мыналар басым болып барады. Өзімді мені жаңағы өзің ала сал дейді, өлтіріп ала сал, сол өлгенім жеңіл шығар. Сонда жаңағы Алла тағала айтады, ана жетпіс қария ұруынан жинап ал дейді, сол саған көмекші болады дейді. Мен соларға жаңағы өзім немнен рухымнан рух беремін дейді. Сонда жаңағы жинап алып жетпіс несін, сонда жаңағыдай не қылады. Сонда айтады, мен дейді сендердің жаңағы кекіріп етке қарай алмайтындай қылып жаңағы ет жегіземін дейді да. Сонда Мұса пайғамбар айтады, ол қалай дейді, бізде де малымыз да жоқ қой дейді да. Ол Алланың сөзіне сенбей тұрсыңдар ма дейді. Сонда бір жел тұрады да, жаңағы жел тұрып бөденелер ұшып келеді жаңағы. Сонда жаңағы кім қанша ұстайды, ұстайды да бөдене нетін жейді. Сонда Алла тағала сонда бір кереметін көрсетеді. Сонда жаңағы бағынбағандары айтады, соны тағы да қарсы шыққанда айтады, енді сендер маған қарсы шықтыңдар, 40 жыл сол құмдалада жүргізеді. Сонда ана бір несі бар, сендер дейді, менің жаңағы сендерге уәде еткен жерімді сендер көрмейсіңдер дейді, жаңағы қарсы шыққанда сендердің ұрпақтарың көреді дейді. Солай да болады ғой. Жақсы, рахмет. Енді халыққа осы ақпаратты бүгін енді жедел түрінде шығарып жатырмыз ғой. Бүгін осындай келді де бұған жанды сіздер табылдыңыздар, рахмет. Асылбек пен Нұрғиса, сіз келдіңіз. Сол енді ата жолы ол енді ол ақиқат жол ғой. Сол ақиқат жолмен жүруге нәсіп етсін бізге. Аман болайық. Аман болайық. Altyazı M.K.